Toymart енді Жаркентте де бар. Панфилов ауданының орталығында аумағы 1,5 мың шаршы метрден асатын ең үлкен супермаркет ашылды. Әйелдердің халықаралық мерекесіне қала тұрғындары үшін мұндай сыйлықты жергілікті кәсіпкер жасады. Жаркенттік кәсіпкер Серік Ақсубаев бизнесті қала тұрғындарына ыңғайлы қылып ұйымдастырған. Онда күн сайын жаңа өнімдерді бір жерден сатып алу мүмкіндігі қарастырылды. Тоймарттың Панфилов ауданындағы желісінің ең үлкен нүктесінде бәрі бар. Күн сайынғы халыққа қажет азық-түліктен бастап, өнеркәсіптік тауарлар мен басқа да күнделікті халық тұтынатын өнімдерінің үлкен таңдауына дейін. Осы жердегі магазинде, супермаркетте 120 мың түрлі товар болады. Барлығы да төмен бағамен сатылады, супермаркеттің бағасы мен енді қол жетімдігі баға болады. Осы жердегі Жаркент халқына игілігіне біз көмектесіп жатырмыз. Сонымен қатар бұл супермаркетте товарлардың барлық түрі осы жерден алып кетуге болады. Басқа жақтардан іздемейсіз. Нан, су, сүт, май, барлық товар осы жерде болады. Қазақстан нарығында Тоймар супермаркеттер желісі 25 жыл бойы жұмыс істеп келеді. Бүгінде ол аймақтағы ең ірі сауда желілерінің бірі. Жаркенттегі дүкен олардың 28-ші сауда нүктесі. Мұнда 110 адамға жұмыс орны ашылды. Супермаркеттің өз наубайханасы бар. Онда күн сайын нан тоқаш өнімдерінің 70-тен астам түрі дайындалады. Сонымен қатар дүкен апта сайын сатып алушылар үшін жаңа қызықты ұсыныстар дайындайды. Осының барлығын көрген қала тұрғындары жаңа супермаркетке жоғары баға беруде. Халықтың күннен күнге жағдайы жақсарып, әл ауқаты көтеріліп, мынандай жақсы-жақсы сауда орталықтары ашылып жатыр. Соған біз қуаныштымыз. Азық-түлік бағасы қол жетімді, өте халыққа қол жетімді, пайдалы, сондай жақсы екен. Өте таза, сондай Жаркент қаласының мынау халқына өте ыңғайлы. Супермаркетте сатып алушылардың үш негізгі сұранысына жауап беретін ерекше атмосфера бар. Бұл сату жұмысына деген жауапкершіліктің жоғары болуы, тұтынушыға жасалған жақсы жағдай мен қамқорлық. Сол арқылы келген әрбір адам бұл жерден керегін тауып, риза болып кетуі керек. Сонымен қатар супермаркеттің барлық тауарларының ішінде 20 позиция әлеуметтік маңызы бар өнім мәртебесіне ие. Олардың бағасы реттеліп отырады. Благодаря сегодня семье Ақсубаевых, сегодня Тоймарт. Ақсубаевтар отбасының арқасында бүгінде Тоймарт Жаркентте де ашылды. Бұл аудан үшін не береді? Біріншіден бұл жұмыс орындарын береді. Біз 150-ден астам адамның жұмысқа орналасқанын естідік. Екіншіден бұл халыққа не береді? Бұл әлеуметтік маңызы бар тауарларды бүгінгі базардағы бағадан әлдеқайда арзан бағамен ұсынуы. Менің ойымша бұл маңызды факторлар. Дүкеннің жұмыс кестесі таңғы 8-ден кешкі 11-ге дейін демалыссыз. Тоймарт супермаркеттерінің сауда желісі арқылы әр тұтынушы ақшасын үнемдеп қана қоймайды. Мұнда дүкеннің сенімді серіктестері ұсынған сапалы жаңа тауарлары мен әрқашан дәмді тағамдарды таба аласыз. Гүлназ Мұстафа, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Панфилов ауданынан.